Еліміз жаңартылған энергетика көздеріне басымдық береді, яғни жасыл энергетика бағытындағы жобаларды қолдайды. Биыл жасыл технологияны дамыту және болашақ энергиясының инновациялық жобалары орталығы жұмысын бастамақ. Осы жылы жалпы қуаттылығы 123 мегаватт болатын 10 жоба жүзеге асырылды. Бұл туралы баспасөз мәслихатында энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Ал биыл бұл салада 5 жоба іске қосылды. Басталған жобалар бір жыл бұрын, екі жыл бұрын. Мысалы, Алматы облыста мен қытайлықтармен, мысалы, инвесторлармен Болат Абилов іске асырып отыр бір 50 мегаваттық күн электростанцияны. Жел электростанцияны осы жерде солтүстік жақта іске асырып отыр. Сондықтан осындай жел мен күн электростанциялар бір ғана, по-моему, биостанция болады.